Коммуналдық қызметтерге тарифтер өседі. Халықтың әлеуметтік осал топтар үшін тұрғын үй көмегі тетігі есебінен тарифтердің өсуін болдырмау қарастырылған. Ал жылу қамны энергомекемесінің тұрғында қызметкерлері жалақларын көтеруді талап етіп отыр. Осы және өзге де мәселелер туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифинг айтылды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы аясында желілердің тозуын 15%-ға төмендету жоспарланған. Бұл ретте табиғи монополияларды реттеу комитетінің Абай облысы бойынша департаменті коммуналдық қызметтерге тарифті өзгерту бойынша тиісті жұмыстар жүргізуде. Оның ішінде департаментке Курчатов су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының сумен жабдықтау бойынша қызмет тарифін бекітуге өтінімдері келіп түскен. Негізгі себеп инвестициялық бағдарламаның өзгеруі мен қызметкерлердің орташа айлық жалақ. В рамках утвержденного тарифа на 23 год совместно с управлением 2023 жылға арналған бекітілген тариф шеңберінде Абай облысы әкімдігінің энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасымен бірлесіп Курчатов су арнасы үшін сумен жабдықта бойынша 27 миллион 684 мың теңге сомасына инвестициялық бағдарлама бекітілді. Сумен жабдықтау саласындағы бекітілген инвестициялық бағдарлама тозуды азайтуға, апат жағдайын төмендетуге және қызметтердің сапасы мен сенімділігін арттыруға, сондай-ақ өндірістік қызметкерлердің жалақысын 40%-ға арттыруға бағытталған іс-шараларды көздейді. Айта кетейік, халықтың әлеуметтік осал топтары үшін тұрғын үй көмегі тетігі есебінен және әкімдіктер есебінен тарифтердің өсуін болдырмау қарастырылған. Согласно правилу предоставления жилищной помощи, утвержденному правительством. Үкімет бекіткен тұрғын үй көмегін көрсету ережелеріне сәйкес қазіргі уақытта басқармада, яғни бізде әлеуметтік қорғау бар, яғни нақты тізім бар. Тізімге сәйкес құжаттар тапсырылады. Бұл негізінен зейнеткерлер, ардагерлер және әлеуметтік топтағы азаматтар үшін. Олар бұған дейін де тұрғын үй көмегін алған, алдағы уақытта да көмек көрсетіледі. Ешқандай мәселе жоқ. Брифинг барысында жылу коммунэнерго қызметкерлерінің жалақысын көтеру тақырыбы қозғалды. Кәсіпорындағы орташа жалақы 180 мың теңгені құрайды. Алдағы уақытта оны 201 мың теңгеге дейін көтеру жоспарлануда. Республика бойынша жылу энергетика саласына ұқсас қызметкерлердің орташа жалақысы 270 мың теңге. То есть у нас сегодня еще мы будем отставать от средней на 70 тысяч. Бізде орташа жалақы 70 мыңнан төмен. Сонымен қатар, егер көрші өңірлерді салыстырсақ, мысалы жақын жердегі Павлодарда жылу энергетиктерінің 350 мың теңге, ал шығыста 260 мың теңге. Яғни Семейде жалпы республика бойынша ең төменгі жалақы. Бүгінде біз тұрғындар ретінде, депутаттар ретінде, министрлер ретінде кәсіпорнымыздағы жалақыны республика бойынша орташа есеппен көтеруді сұраймыз. Сондай-ақ Курчатов су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны жобасында сумен жабдықтау бойынша орташа тариф қосымша құнға салынатын салықсыз 181,195 теңгені, жаңа жоба бойынша қосымша құнға салынатын салықсыз 226,198 теңгені құрады. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің департаменті мекеменің өтінімін мұқият талдап сумен жабдықтау бойынша тарифті 226,198 теңге деп бекіту туралы шешім қабылдады. Аталған тариф қосымша құнға салынатын салық есебінсіз көрсетілген. Шұғыла Сұлтан Махмудова, Ерасыл Дүйсенбек, Фельджа Мағзумов, Семей телеарнасы.